Алматыда жұмыс істеп тұрған іскер ана орталығында көп балалы аналар еңбек етіп жүр. Ісімен енді көрінген жандар туралы дайындалған бейне үзікті әріптесіміз Сымбат ұсынады. Тікелей қосылым бізде дәл қазір. Сымбат Санатқызы Алматыдан қосылмақшы. Қайырлы таң, Сымбат. Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Біз дәл қазір Алматыдағы Медеу ауданына қарасты Бақытты отбасы жобасының аясында құрылған іскер ана үйіндеміз. Өздеріңіз байқасаңыздар, таң атпай тіршілікте басталып кеткен мұнда. Қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Менің білуімше, бұл жерде қазір тыныс тіршілікпен айналысып жатқан, жалпы қолөнермен айналысатындар көп балалы аналар, е? Бұл жерде жөнінде бізге толығырақ айтып берсеңіз, жалпы жоба қалай жүзеге асып жатыр, қанша ана бар бұл жерде? Енді біздің орталық 2019 жыл қараша айында ашылған. Медеу ауданы әкімдігінің қолдауымен осы ғимарат тегін беріліп отыр. Бұл жерде 8 ана бизнес бастау бағдарламасын өтіп грант иегері болып атанды. Кооперация бизнесасын жасады да, бұл жерде өз кәсіптерін домалатып отыр. Бұл жерде саморазвитие курстарын өткізіп жатырмыз, мотивационный курстарын өтіп жатырмыз. Шын мәнінде қарағанда бұл кісілер өз кәсіптерін дөңгелетуге дайын болып шығады біздің орталықтан. Ал қандай курстардан өтті? Жаңағындай мысалы тігін тігу бойынша, жаңағында құрақ көрпе жөнде бойынша, олардың барлығын осы курс барысында оқып үйренді ме? Иә, бұл жерде осы курстардың бәрін тегін өтеді. Әрбір ана, көпбалалы ана осы жерге келіп тегін курстарды өту әбден болады. Мүмкіндігіне ие. Бұл жерде енді қазір әлеуметтік серіктестер біз іздеу үстіндеміз. Бұл жерде қазір онлайн тігін цехін аштық. Карантин негізінде 30-ға жуық ана өз кәсіптерін үй жағдайында домалатып отыр. Күніне 5-10 теңгелерін тауып отыр табыстарын. Аха, мен де байқадым, мына жақта көптеген тігін машиналар тұр екен. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Саламатсыз ба? Жақсы, шүкір, аман есен. Сіз менің білуімше құрақ тігіп отырсыз, құрақ көрпелерді, көрпешелерді дайындайсыз, е? Оны курс барысында үйрендіңіз бе, әлде бұрын соңды хабарыңыз бар ма еді? Негізі екеуім бар, бірақ осы жерде қыздармен бірге бір-бірімізге үйреттік. Қанша балаңыз бар? Менде 4 бала бар, и және ең кенжем ерекше қыз. Осы курс барысында жалпы тағы қандай дүниелерді үйрендіңіз? Жалпы сіздің бизнесіңіз бүгінгі таңда қалай жүзеге асып жатыр? Алушылар, келушілер сіздерге көп пе? Әрине, қыздар көп, бізде аналар келеді. Біз сумка тігеміз, тағы да осы карантинге байланысты маскілер тіктік, халат тіктік, комбинезон тіктік. Соны бәрін тігіп жатырық, және де осы бақытты отбасында оқып, бизнес бастауды оқып, машинкаларды алып, осы Медеу ауданының әкімі бізге осы помещениені берді. Сол кісінің арқасында мінекей аналар үстіп жұмысымызды дөңгелетіп жатырмыз. Аха, менің ойымша шынымен кішкентай аядай ғана үйде отырғанда оның анандай үлкен-үлкен мынандай құрылғыларды орналастыру қиын ғой. Сондықтан менің ойымша өте сәтті жүзеге асып жатқан істердің бірі болып табылады. Менің байқауымша мына жақта біздің артымызда осы аналар дайындаған бұйымдар тұр, е? Жалпы бұл бұйымдарды келушілер қалай сатып алады сіздерден? Қайдан алуға болады? Қай жақта сатасыздар? Қандай өнімдер дайындайсыздар? Қазір енді біздің орталықтың ең бастысы эко-бақытқа өзіміздің көңілімізді аударып жатырмыз. Мына көріп тұрғандарыңыз эко-шоперлар. Бұл енді біздің әрбір анамыз, осы жерге келген бәрбір анамыз осыны оқып үйренді. Қазір үлкен-үлкен тасауда орталықтарына шығып жатырмыз. Осындай тапсырыспен эко-бақытты насихаттай отырып, біздің өскелен ұрпаққа осы эко-бақытты түсіндіру мән-жайын қолымызға алып жатсын. Өйткені ана тәрбиесі ол бесіктен басталады. Қазір енді трендке айналып келе жатыр. Біз өмір тұрмысымыз сол эко-бақытқа, эко-образ жизниға келіп тіреліп отыр ғой. Трендтен де қалмаймыз дейсіздер ғой, е? Оның үстіне менің байқауымша мынадай әдемі сөмкелер де бар екен бұл жақта. Кешкі әртүрлі кештерге киіп тағып баруға болады, алпыстап баруға болады. Оюлы түрлері де бар екен. Шынымен менің ойымша бағасы қолжетімді ме, қалай? Бағасы өте қолжетімді. Қазір біз онлайн ярмаркалар жасап жатырмыз. Әлеуметтік желіде өте сұранысқа ие. 20 шақты анамыз қазір осы онлайн ярмаркамызға тіркеліп, онлайн түрде біз оны сатып жүрміз. Өте қолайлы. Үлкен-үлкен сауда үйлерінің бағасына қарағанда біздікі екі есе арзандау деп айтуға болады.
Ал тапсырыстар өте көп келеді ме, әлде жеке келіп сатып алушылар көп бола ма? Келісім шарт түрінде біз қазір өзіміз көп десе әлеуметтік ответственный бизнесмендердің бәріне қарап жүрміз. Оларға тапсырыстар өте көп. Енді ол жерде бағасына келісіп жатсақ, ол жерде енді әрине біздің аналар әрқашанда дайын оны жасауға. Қарапайым адамдар да келіп сіздерге өздері үшін немесе жақындары үшін дүниелерін сатып алуға болады. Менің тағы да бір байқағаным, мынадай әртүрлі тоқыма бұйымдар да бар екен мына жақта. Ерекше бүгінгі жылдың трендтері болып саналады. Әсіресе мына сөмке биылғы жылдың көктем, күз, жазда ең трендте болған сәнді сөмкелердің бірі саналады. Қиын емес пе? Жоқ, қиын емес. Сіз де осындай үйрендіңіз, е? Иә. Өте керемет. Енді алдағы уақытта барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Құрметті көрермендер, алматылықтар болса араларыңызда, немесе тапсырыспен алдырсаңыз да болады екен, немесе келіп өздеріңіз көріп сатып алсаңыздар болады. Бұл жерде кадрдың сыртында қалып жатқан ана бөлмеде, мына бөлмедегі дүниелердің де саны өте көп. Әріптестер, әзірге бізде бар ақпарат осы. Сөз тізгіні өздеріңізде.